Оралда жастар арасындағы төбелес кезінде жарақат алған жігіт көз жұмды. Қайғылы оқиға болған күні тағы екі жігіт суық қарудан жараланған болатын. Оқиғаның мән-жайын әріптесі Мирман Нұрманұлы біліп келді. Орал қаласындағы мына жатақханада жастар арасында жанжал шығып, соңы төбелеске ұласқан болатын. 6 ақпан күні Доспанова көшесі 58А мекенжайында орналасқан үйдің екінші қабатындағы дәлізде бір топ жас жігіт бір-біріне жұдырық ала жүгірген. Ашуға мінген 27 жасар жігіт пышақ ала жүгіріп, бірден 3 адамды жаралаған. Сол күні дәлізде болған қанды төбелесті көрген көршілер қатты шошынып қалыпты. Ана жерде айқай басталды. Сұдан жерде айқай басталды. Сұдан мына түпте тұрамын ғой. Ана шкафтың астына. Сол жерге келді де, төбелес басталды. Сөйін ах деп айқайлаған сөздер есінде, содан милиция шақырдым, төбелес басталды. Содан ах деп айқайлаған кезінде, менің милиция шақырған кезінде, рацияның дауысын есінде, есі ашқан кезінде, мына жерде бір азаматтың жатқанын көрдім. Екіншісі, менің есігімнің алдында қан сырап жатты. Сестра мені көмек сұрады. Менің есігім мынау. Содан патрульдің полицейлері айтты, есікті жабыңыз деді. Расымен, төбелес кезінде қанға бөккен дәліздегі іздер әлі кетпеген. Күдікті 23 жастағы Теректі ауданының тұрғынын бірнеше рет пышақтаған, соның салдарынан жас жігіт оқиға орнында көз жұмды. Қайғылы оқиға дәл осы мына пәтерде болған. Осы пәтерде жігіттер ішімдік ішіп, кейін араларында жанжал туындапты. Арта төбелеске ұласып, жігіттер бір-біріне пышақ жұмсаған. Тұрғындардың айтуы бойынша, екі қан сыраған жігіттің денесі осы жерде жатыпты. Тұрғындар дереу полиция қызметкерлерімен жедел жәрдемге хабарласыпты. Бүгінгі таңда жігіттердің не себепті бір-бірін жұдырық алғаны, не себепті пышақ сұққаны анықталуда. Ал сол күні оқиға орнында бір ер азамат көз жұмды. Ішімдік ішудің арты жанжалға айналған төбелестен соң облыстық көпбейінді ауруханаға 32 және 23 жастағы жігіттер пышақ жарақатымен түскен. Ал 20 жастағы тағы бір жігіттің екі көзіне химиялық күйік келген. Денесіне пышақ сұғылған 1988 жылғы ер азаматтың жарақатының ауыр болғаны соншалық, екі отадан кейінде беті бері қарамай ауруханада қаза тапты. Енді бастапқы бір адамды өлтіру фактісі бойынша қозғалған қылмыстық істің бабы өзгеріп отыр. Бұған дейін кісі өлтіру фактісімен қозғалған қылмыстық іс қазіргі таңда қайта сараланып, қылмыстық істің 99-шы баптың екінші бөлігі бойынша қайта сараланып, дәрежеленіп отыр. Қазіргі уақыт сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Егер де қылмыскердің кінәсі дәлелденген жағдайда 15 жылдан 20 жылға дейінгі аралықта бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Айта кету керек, 27 жасар күдікті бұдан бұрын да бірнеше рет бұзақылығы үшін жауапкершілікке тартылған. Полицияның назарына 2015 жылдан бері ілініп, қоғамдық орында ішімдік ішкені үшін әкімшілік жазаға тартылыпты. Қателігінен сабақ алмай, шайтан суға құмартуын қоя алмаған жігіт осылайша тағы да қылмысқа барып, екі адамның қанын мойнына жүктеп отыр. Мирман Нұрманұлы, Мирбат Жагипаров, Рустам Джумашев, ТДК 42 телеарнасы.